Ол барлық жерде жүр. Әскери робот, қару, ұшақ зертханалары табылды. Әр жерлерде роботтар пайда болыпты. Бәрін тонап жатыр. Өлгендер бар ма? Қарсылық көрсеткенде ғана. Көбісі кім екенін білмей ұмытылған нәрселер мен үрейлерін еске алған. Әрі тез жылжитын бірдемені көрген. Максимовтар. Олардың біріккені түсінікті. Ортақ достары бар. Енді жоқ. Жоқ, әрине. Айтқаның болсын. Иә, мэм. Бартон, бір нәрсе таптық. Мен кеттім. Кім ол? Сүйіктім ғой. Бұл не? Хабар келді. Альтрон Стракерді өлтіріпті. Бэнксиге еліктеп жазу қалдырыпты. Не демекші? Бұл алдандырған түрі. Барлық сырын ашқасын бұның не керегі бар? Стракерді өлтірсе, ол бір нәрсе білген. Тексеріп көрейін. Иә, Стракерге қатыстының бәрін өшірген. Бәрін емес. Жақтастары болған. Достары да болған шығар. Мұндай достан Құдай сақтасын. Тоқта. Бұл жігітті білем. Ол кезінде Африка жағалауында заңсыз қару сататын. Не ала көзбен қарайсың, уайымдама. Мен оған ештеңе сатқаным жоқ. Ол бәрін түбегейлі өзгертетін нәрсе таптым деген. Онсыз сандыраққа ұқсайтын. Анау. Бұл татуировка болмаған. Міне татуировка. Ал мынау таңба. А, иә. Бұл Африка диалектінде ұры деген мағынаны білдіреді. Бұл қайта жұмсартып айтқаным. Қандай диалект? Уаканада, уа, уа, уаканда. Егер ол уакандалардан әлгі нәрсені ұрласа. Әкең одан қалған жоқ деп еді ғой. Түсінбедім, уакандалардан не алуға болады? Жердегі ең мықты металл. Ол қазір қайда?